кеш жарық, қымбатты көрермендер, эфирде теледәрігер. Шіркін, әндерде шырқалатындай жүрегімізде махаббаттан ауырса ғой, иә? Иә, әнімен, бірақ бізге денсаулық, жүректің ұзақ соққаны керек. Бұрындары тек үлкен кісілердің ғана жүрегі ауыратындай көрінетін, ал қазір біз жүрек қан тамырлары ауруларынан ТМД бойынша көш басындағы елдердің қатарында тұрмыз. Тіпті қазір инфаркт, миокарда және стенокардия сияқты ишемиялық жүрек аурулары жылдан жылға жасарып келеді. Біздің барлық жасушаларымыз, барлық ағзамыз қанмен жеткілікті мөлшерде қамтамасыз етілгенде ғана үздіксіз жақсы жұмыс істейді. Ал ол қанды түгел ағзаға айдап отыратын мотор жүрек. Енді осы жүрек аурулары қалай, қашан, қай кезде пайда болады? Инфаркт алған адамдар қалай күтіну керек? Бұл сұрақтарға бүгін теледәрігер студиясына келген кардиолог Олжас Ғалымжанұлы мен біздің тұрақты терапевтіміз Рыскүл Жақсылыққызы жауап беретін болады. Дәрігерлер, студияға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Олжас Ғалымжанұлы, енді Қазақстан ТМД елдерінің арасында көш бастап тұр дедік. Жалпы, жүрек аурулары қандай түрлері бізде жиі кездеседі елімізде? Жалпы елімізде жүрек аурулары өте көп, бірақ ең жиі кездесетін ауру ол жүректің ишемиялық ауруы. Жалпы жүректің ишемиясы деген сөзге келетін болсақ, жүрекке жеткілікті түрде қанның жетіспеуі. Неліктен қан жетіспейді? Себебі ол жерде қан тамырда кедергі бар. Қандай кедергі? Ол атеросклероздық бляшка деп аталады. Немесе жалпақ тілде майлар, майлардың фракциясы. Холестерин немесе холестериннің фракциялары деп айтамыз. Енді осы жүректің ишемиялық ауруларының ішінде біз екі ауруды қарастырамыз. Көрсетемін. Жақсы, келіңіз. Мінекей қаламсап сізге. Бізге, көрермендерге қарапайым тілмен түсіндіріп берсеңіз. Жүректің ишемиялық ауруларын бізге екіге бөліп қарастырамыз. Шұғыл. Шұғыл емді қажет ететін және жоспарлы емді қажет ететін. Шұғыл емді қажет ететін ауру ол миокард инфарктісі. Жедел миокард инфарктісі. Енді осы жерде айырмашылығын айтып кетейін. Мына жерде шұғыл емді қажет етсе, мына жерде жоспарлы емді қажет етеді. Себебі бұл жерде міндетті түрде инфаркт аймағы деп тұрғанбыз. Мына жер қарайып тұрған айфақ. Бұл жерде міндетті түрде шұғыл түрде ем көрсету керек. Ал мына жерде бұл тарғу ғана ишемия аймағы. Бұл жерде қарайған аймақ жоқ. Сол себепті бұл жерде жоспарлы ем қажет етеді бұл жағдайда. Енді инфаркт. Екеуін қалай ажыратамыз? Оның симптомдары қандай? Екеуін ажырату үшін біріншіден ол адам жаңағы шағым жасайды. Жүрек ауру кезінде, инфаркт миокард кезінде бізге жүрекке тән ауру сезімі ол кеуде тұсында күйдіріп, ашытып, бір нәрсемен басып тұрған сияқты ауырады. Осы кезде ол ешқандай дәріге көнбейді бұл ауру. Бір сағаттан асып кетуі мүмкін ауру және ешқандай дәріге көрінбейді. Сол себепті міндетті түрде бұны ауруханаға жеткізу керек. Шыдап үйде отыруға болмайды дейсіз ғой, иә? Шыдап үйде отыруға. Ал мына жағдайда бұл тыныштық жағдайында ауырмайды, тек қана физикалық жүктеме кезінде ғана жүрекке физикалық жүктеме жасаған кезде міндетті түрде жүрек қанға мұқтаж көп нәрсе. Көп қанға мұқтаж. Сол себепті мына жерде тарылу болғандықтан бұл жерде жүрек ауырсынады. Бірақ егер демалса адам, ол кезде жүректің ауруы басылады. Мысалы, менің есімде бір салмағы үлкен жігіт тойда билеп жүріп құлап қалды. Демек, қан айналым жаңағы тұрып қалды, иә, жүрегіне. Мына қан тамырлары, иә? Әбден мүмкін, иә. Енді бұл жердегі қан тамырлар жаңа холестерин неден пайда болады? Холестерин бұл ең біріншіден дұрыс тамақтамаудан келеді. Яғни майлы тамақты әсіресе жануар тағамын жеген кезде өте бляшкаға әсер ететін осы майлы тағамдар. Ол жерде холестерин және холестериннің фракциялары. Егер мына біз таза тамыр деп алатын болсақ, мына жерде уже атеросклероздық полоска дейді былайша айтқанда. Міне ағарып тұрғандар. Ағарып тұрғандар. Мына жер уже мына жерде диаметр үлкейген. Және кез келген бір жағдайда бір стресс болсын, күйзеліс болсын, давление қатты көтеріліп кететін болса, ол міндетті түрде жедел инфаркт миокардына алып келіп, яғни мына жерде тромб түзіледі. Мынау тромб түзіледі. Осы жерде тромб түзілу арқылы мына жерде инфаркт аймағы пайда болады. Видеода түсіндіріп кетсек. Иә, жақсы, видеоңызды да көрейік. Енді жүрек өздеріңіз білесіздер, сол жақта орналасқан. 4 камерадан тұрады. Екі жүрекші, екі қарынша. Бізге маңыздысы сол жақ қарынша. Сол жақ қарынша, өйткені бүкіл ағзаға қан айдайды.
Ол екі артериямен қамтамасыз етіледі. Оң жақ және сол жақ. Қазір көрсетіп жүрейін. Жақсы. Міне қанды айдап жатыр аорта арқылы. Міне біздің қан тамырлары. Бүкіл ағзаға қан тасымалдап жатыр, иә? Енді жаңағы атеросклероздық бляшкаға назар аударсаңыздар. Мына жерде қан айдап келеді. Мы жаңа айтып кеткен атеросклероздық бляшка сары. Енді жаңағыдай кейбір жағдай кезде стресс болсын, давление қатты көтерілетін болған жағдайда мынау қабық жыртылып кетуі мүмкін. Мына жаңағы тұрған екі шетіндегі сапсары май. Май. Иә. Былайша айтқанда холестерин және оның фракциялары. Сол жерде жаңа жыртылған аймақта. Біз әдетте ойлаймыз ғой енді ағзадағы майдың барлығы мына ішімізге жиналады, осы жерде тұрады деп. Демек ол жүрекке де барады екен. Жүрекке міндетті түрде, себебі олар өте сезімтал жүректің қан тамырлары. Холестеринге және холестериннің фракцияларына өте сезімтал, сол себепті ол жерде жиі инфаркт миокардысы пайда болады. Демек артық салмағы бар адамдар міндетті түрде салмақты түсіру керек біз, иә? Әрине. Енді қандай себеп болуы мүмкін инфарктқа? Мысалы, бұрын енді үлкен кісілер, зейнеттегі адамдар инфаркт болды деп естейтінбіз. Қазір жастардың арасында да инфаркт соғып құлады деп жатыр. Өзіміздің практикамызда да 33 жастан 30 жастағы кісілерде де инфаркт миокардысы болып жатыр. Себебі бұл ауру жылдан жылға жасарып келе жатыр. Бұрындары 50 жастан былай қарай болатын болса, ер кісілерде қазір 40 жастан жиі өте көп кездесіп жатыр ер кісілерде. Әйел кісілерде 50 жастан жоғары қарай бұл ауру жиі кездеседі. Бұл жерде айырмашылық. Әйел кісілерде гормондарға байланысты бұл процесс кішкене баяу жүреді, ал ер кісілерде бұл процесс өте үлкен жылдамдықпен жүреді. Жақсы, сіз жаңа холестеринге қатысты ғана айттыңыз. Енді одан басқа да себептер болуы мүмкін бе осы инфаркт? Негізгі себебі холестерин, бірақ оны осы процесті жылдамдатыратын факторлар өте көп. Біріншіден ол аз қимылдау, гиподинамия дейді. Күнделікті сіздер 10,000 қадам жүріңіз керек. Осыдан төмен болатын болса, ол уже фактор риска болып саналады. Екіншіден темекі шегу, электронды сигареттер. Үшіншіден алкоголь. Төртіншіден қан қысымы жоғары болатын болса, бесіншіден қант диабеті жоғары болып, қант диабетімен ауыратын болса. Осы процестер жаңағы атеросклероз процесін өте жылдамдатады. Жақсы, біздің студияға келген дәрігерлердің қандай маман саласы болмасын, дұрыс тамақтану керек, зиян әдеттерден, жаман әдеттерден арылу керек, және спортпен шұғылдану керек, қимылдау керек дейді. Жақсы, естеріңізде ғой енді көрермендер, күн сайын қайталаудан біз де дәрігерлер де жалықпаймыз, ал қазір бізге бейне сауал жолдаған көрермен бар екен, ол кісіні не мазалайды, қарайық. Саламатсыздар ма? Менің атым Жандос. Жасым 14-те. Диагнозым пролаз метеорит клапан. Мен оған епитамины, мелдронат, бұны дәрілерді алдым. Осы жерде бәнде жатып шығын едім. Жүрегім қысылуы, тасылдауы әлі басылған жоқ. Соған қандай ем қабылдауға болады екен? Сұрағыңызға рахмет. Жап жас бала 14-те, иә? 14 жаста. Өзінің денсаулығы үшін алаңдаулы. Бірақ енді жап жас бала жүрегі ауырып жатыр. Жас балаларда ең жиі кездесетін осы 14 жаста, 15 жастағыларда пролапс митральный клапан дейді. Ең біріншіден айтып кеткен, бұл қорқынышты емес. Бұл жерде уайымдаудың қажеті жоқ. Пролапс митральный клапан дейміз, яғни клапан міндетті түрде осындай қатайып тұруы керек болса, бұл жерде сәл төмен қарай майысып тұрады. Ол қалпына келеді ма уақыт өткен сайын? Уақыт өте келе бұл қалпына келеді. Себебі организм өсет, дамиды да. Бұл пролапс митральный клапаны осындай жас өспірімдерде, арық кісілерде пайда болады. Бұл уақыт өте келе бұл орнына келеді. Және бұлардың уайымдайтын кездері, яғни пролапс митральный клапаны 3 дәрежеде болады. Осы 3-ші дәрежесі өте ауыр болған кезде міндетті түрде кардиохирургқа көріну керек болады. Ал 1-ші және 2-ші дәрежеде кардиологта жылына бір рет қаралып. Жандосқа кеңесіңіз бар ма? Мүмкін спортпен шұғылдану керек, мүмкін шұғылданбау керек, қандай күтім керек? Спортпен шұғылдану керек, бірақ қатты нагрузка бермеу керек организмге. Түсінікті. Жақсы. Жандос тезірек сауығып кетсін дейміз. Ал бізге қазір хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Сәлеметсіз. Аты жөніңізді қайтадан айтсаңыз. Алло, саламатсыз ба? Иә.
Сіз тікелей эфирдесіз. Менің есім Ақерке. Жетісай қаласынан хабарласып тұрмын. Жақсы. Айта қойыңыз Ақерке. Менің апам осы қараша айында жүрегінен инфаркт алған еді. Операция болды. Аяғынан тамыры ауыстырып. Енді біз андай пенсияға турлайын десек, инвалидіне турлайын десек, бізге болмайды деп уже 6 айдан асып кеткен дейді. Сол қаншалықты рас? Соны дәрігерден сұрап деген болды. Зейнетке шығатын жаңағы мүгедекті, мүгедектікті өз құжат бойынша. Апаңыздың жасы нешеде? 52-ден асты. Пенсияда емес, ә? Зейнеткер емес? Жоқ, зейнеткер емес. Оның үстіне қант диабетімен ауырады уже 10 жылдан асты. Бұл жерде енді мүгедектікті анықтайтын кардиологтың өзінің қорытындысы болады. Жүрек жеткіліксіздігінің дәрежесіне қарайды оны. Сіздер мысалға сол қаралып жатқан емханаларыңыздағы бөлім меңгерушісі немесе бас дәрігердің орынбасары болады, емдеушісі. Соған міндетті түрде барып, жеке консультациясын алғандарыңыз дұрыс. Себебі ол жерде мына срогын айтып атсыз қой, мерзімін. Мерзіміне емес, адамның жағдайына қарайды. Бірақ міндетті түрде сол басшылыққа барып, жеке сөйлесу керек оның жағдайымен. Жаңа қант диабеті деп айтып жатыр, ол да өзіндік асқынулар береді. Сондықтан да бұл жерде қазір апаңыздың толық барлық диагнозын біз білмегендіктен, я жоқ деп айта алмаймын сізге, береді инвалид емес, бермейді деп. Сізге түсінікті болды ғой? Негізінде тағы сұрақ қоя салайыншы, негізінде болады ғой, пенсияға шығуына уже қант диабеті, менде ауырады, жүрегі де уже тамыры ауыстырылған. Негіз заң бойынша болу керек қой, бізге отказ берді ғой, өйткені. Біріншіден сіз кардиологтың кеңесіне жүгінуіңіз керек. Ол кісі өз диагнозын қояды, ары қарай жергілікті комиссия шешеді. Пенсия инвалидность беру бермеуі ауырлық дәрежесіне байланысты. Жақсы, рахмет. Ал енді аман болсын сіздің атаңыз. Біз қазір Рыскүл Жақсылық қызы сізге бейне сауал жолдаған көрермен бар екен, қарайықшы. Саламатсыздар ма? Мен Сиделеева Шара, 30 жастамын. Менің осы 2 аптадан асты, жүрегім ауырып, дем ауа жетпей қала береді. Менің осыдан 2 жыл бұрын анемия диагнозым болған. Мен бірақ анемиядан емделіп шықтым. Бір бала босанғанмын. Соған қандай дәрі-дәрмек ішуге болады? Кеңестеріңізді беріңіздерші, өтініш. Мен карантинге байланысты бала күтімімен үйде отырғанмын. Дәрігер, сізге рахмет. Шара саламатсыз ба? Бұл жерде бұл кісінің қазір мазалап тұрған жүрегінің қысу ауырсының сезімі, бұл біріншіден неврологиялық болуы мүмкін, оның себебі көп деп жатырмыз біз. Егер интоксикация белгілері болмаса, ешқандай қабыну процестері, онда ол көбінесе неврологиялық белгі болып саналады, сондықтан невропатологқа бару керек. Ал анемиясы бойынша бұл жерде ол анемияның өз дәрежесі болады. Жеңіл, орташа, ауыр. Сол ауырлық дәрежесіне байланысты ем тактикасы жүргізіледі. Бұл қызда қай дәрежеде екен білмейміз. Әдетте оның емі ауырлық дәрежесіне байланысты 3 ай, 6 ай немесе 1 жылға дейін созылуы мүмкін. Және де тек анемияны ғана емдеу емес, бұл жерде анемияны тудыратын негізгі себебін іздеу керек. Сол себебін іздеп табылса, сол емделсе ғана ол анемиямен болашақта ауырмайтын да болады. Және анемияның ауыр дәрежесінде жүрегінің қысылуына, гипоксияға алып келеді, ұзақ уақыт болатын болса ағзасында. Жақсы, түсінікті. Енді WhatsApp-қа келген мына бір сұрақты Олжас Қалымжанұлы сізге оқиын деп едім. Сәлеметсіз бе, мен инфаркт алғанмын 2 рет, қазір жүрсем әлсіреймін. Айтайын дегенім, диета ұстасам, қан қысымым түсіп кетеді. Ол не сонда? Қант диабеті бар ма? Тексерілгенде бәрі дұрыс шығады, дейді көрерменіміз. Бұл жердегі сұрақ, диета ұстасам, қан қысым түсіп кетеді дейді. Бұл жерде қандай диета ұстанған сұрау маңызды. Рационда нені шектеді, нені қосты. Соған байланысты біз айта аламыз. Қан қысымы өздігінен түспейді ол. Себебі жаңағыдай шоктық жағдай болмаса, инфаркт, миокард болмаса, бір жерден қан кетпесе, ол қан қысымы міндетті түрде ол өзінен өзі түспейді. Бұл жерде біз білуіміз керек қандай тамақты. Демек, дәрігерге тексерілу керек. Әрине тексерілу керек. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, байланысқа қосақ. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап тұрмыз.
Қандай сауалыңыз бар? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Мен Шығыс Қазақстан район облысынанмын. Районым Қалбатау. Мамашева Камериямын. Жақсы апа, қандай сауалыңыз бар? Мен қызым жүрегім деген қысып, ауа жетпей қалады. Және де әлгі мына оң жақ қолым үйіді. Оң жақ қолым үйіп тағы, сонымен сол жақ құлағымда дүңк-дүңк етіп былай есен тұра. Тіпті ұйықтай алмаймын. Құлағым, бір жүрегім құлағыма кеп қалған жақ соғады құлағым, сол жақ құлағым. Олжас Қалымжанұлы, сұрақ қойсаңыз болады біздің хабарласқан көрерменімізге. Апамыздың мазалайтын дүниелер көп екен, иә? Бұл шағымдар сіздерді тыныштық жағдайында мазалай ма, әлде физикалық жүктеме кезінде мазалай ма? Апа, сіз бізді естіп тұрсыз ғой. Тыныш күйде отырғанда мазалай ма, әлде жүргенде, қозғалғанда мазалайды ма дейді? Мен былай не жоқ, мен отырғанда болсын, жүргенде болсын, құлағым тұрып қазіргіндей әлгі жүрегім құлағыма кетіп қалған сияқты соғып тұрады. Айын жатқанда мүлде ұйықтай алмаймын. Әлгі маза жоқ сәтім ұйықтай алмаймын. Ауа жетпейді. Қан қысымын өлшедіңіз бе осы сәтте? Ау. Қан қысымын өлшедіңіз бе осы сәтте, ауырған кезде? Қан қысымды өлшеймін. Қан қысымым жоғары болды, бірақ мен жатарда кардиомагнитомен давлениемнің міндетті түрде ішіп жатамын. Күндіз таңертең тұрғанда ішемін. Менің негізінде қан қысымым мықты. Апамыздың айтып тұрған шағымдары бұл жерде артериялық қан қысымының жоғарылауына байланысты. Себебі тыныштық жағдайында жүрек қатты ауырмайды. Физикалық жүктеме берген кезде бұл бүкіл шағымдар артериялық қан қысымының жоғарылауына байланысты. Не істеу керек? Дәрігерге бару ма? Кардиологқа бару керек, болмаса қан қысымы күнделігін арнау керек. Азанда бір рет өлшеп, кешке жақын бір рет өлшейді. Соған байланысты дәрін ішу анықталады. Апа, сіз бізді естідіңіз ғой. Күнделік арнасын деді дәрігеріміз, күн сайын таңертең кеште қан қысымын өлшеп жазып отырыңыз. Енді мамандардың айтуынша, жүрек ауруына бір орында ұзақ отыру, депрессия, қорылдау, жалғыздық, тіпті денеге шамадан тыс салмақ түсіру, спиртті ішімдік пен темекі, тұзды, майлы тамақты шектен тыс көп жеу сынды зиянды әдеттер жүрек сырқатына және сал ауруына шалдықтырады дейді. Жарнамадан соң біз жүрек ауруын алып келетін себептермен күресу жайлы әңгімелейтін боламыз. Сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Ал қазір бізде жарнама, теледәрігер, ұлттық арна қосулы болсын. Ұлттық арна тікелей эфирінде теледәрігер, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Бізге сауал жолдаған көрермен бар екен. Теледәрігерлер, мұқият болайық. Қандай сауал мазалайды екен? Саламатсыздар ма, кеш жарық. Менің есімім Әлия, Қызылорда облысынан хабарласып отырмын. Жасым 52-де. Мен былтыр 2019 жылдан бері осы жүрек ауруына шалдықтым. Жұмыс істеп, ауыр жұмыс істесем, тез жүрсем, көкірегім ашып, ауа жұталмай қаламын. Осыған қандай не бере аласыздар? Сұрағыңызға рахмет. Алдында айтып кеткендей, жоспарлы емді қажет ететін жүректің ишемиялық ауыры осы кісіде. Өйткені физикалық жүктеме берген кезде жүрек тұсы ашиды, ауа жетпегендей сезім болады дейді. Сол себепті бұл жерде ең керек әдіс бұл коронары ангиография деп аталатын әдіс. Бұл жердегі коронары ангиография дегеніміз не, анықтамасы? Жүректің тамырларын рентген сәулесі арқылы көру. Бұл жердегі мақсат жүректің тамырлардың қаншалықты зақымдалғанын, яғни диагностикалық мақсатта. Екінші мақсат емдік мақсатта қолданылады, яғни стенттеу немесе баллонды ангиопластика деп аталады. Сол себепті видеода көрсетіп жүрсем бола ма? Жақсы, келіңіз. Мінекей, алдарыңызда коронары ангиография әдісі, заманауи әдістерінің бірі, бағанағы айтып кеткен атеросклероздық бляшка, мінекей, көріп тұрған қан ағысы жүріп бара жатыр. Мынау ішінен көрінісі. Мына ангиографиялық аппарат осылай көрсетіледі, пациент жатады. Бұл жерде ешқандай ашық доступ жоқ, тек қана тамыр арқылы кіреді. Қазіргі видеода сан артериясы арқылы доступ жасалынады. Қарап отырсаңыздар, мінекей сан артериясы,
Бұған не себеп болады? Бұл жерде бағанағы айтып кеткен әдіс. Май, е? Әрине. Өзіміздің жақсы көретін май. Ол май сонда кәдімгідей тас сияқты қатып қалатын болып тұр ғой, иә? Міндетті түрде қан тамырдың қабырғасының астына жиналады. Мінекей гайд катетер арқылы өттік. Жаңағы екі тамырда енді контраст енгізіп, рентген сәулесі арқылы көреміз. Мінекей бірінші тамыр. Рентгенде осылай көрінеді. Мынау сол жақ коронарлы қан тамыр. Мінекей мен жерде тарылу көрініп тұр, иә? Қысылып тұр. Қысылып тұр, мен жерде қазір көрсетеді. Тағы да бір. Енді сіз жаңағы тамақтанудан әсер етеді, аз қимылдаудан дедік. Енді біз мысалы уайым, қайғы, көңіл күй бұл да әсер етеді ме? Адам пенде болған соң бұл нәрселер міндетті түрде әсер етеді. Менің мынау оң жақ артерия, бұл жерде таза. Енді осы жерде емі мынау стенттеу. Осыны жаңағы қысып ашады. Бірақ мына май кетпейді оны қанша ашқанмен, иә? Бірақ сол мынау жаппас үшін осы темір конструкция тұрады бізде. Түсінікті болды, жақсы. Адамның көңіл күйі пенде болған соң міндетті түрде әсер етеді жүректің ауруына, әсіресе жүректің ишемиялық ауруына. Кез келген жағдайда көңіл күй төмен болса, стресс болатын болса, күліп жүру керек деңізші. Әрдайым күліп жүру керек. Не болса соған күйіп пісудің қажеті жоқ, иә? Міндетті түрде. Бәріне де кеңес береміз, бірақ көбісі орындамайды оны. Жақсы. Көңілді жүрейік, күліп жүрейік. Бізге хабарласқан көрерменнің көңіл күйі қандай екен сұрайықшы. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз сізді. Жақсы. Аға, мен сауалым кардиологқа еді. Анамның осы соңғы бір аптада жүрегі ауырып жүр. Мезокалин деген қол салып едік. Содан бері қарай жүрегінің астында бір ыстық леп шығады дағы, содан давлениесі 170-180-ге көтеріліп кететін болды. УЗИ тесті жасатқан едік. Дефункция левого первого степени полость не увеличена деп беріпті, бірақ гипертрофия деп. Иә, бұл жерде сауал түсінікті. Бұл жерде анасы артериалық қан қысымымен ауырады, жүрекпен емес, артериалық қан қысымымен. Себебі дисфункция левого желудочка дейді. Бұл жерде және гипертрофия дейді. Именно осы белгілер артериалық қан қысымына өте тән белгілер. Жаңағы мидакалм деген дәріні қабылдаған екен, ол давлениеге әсер етпейтін дәрі негізі. Ол невролог мамандардың тағайындауы бойынша, мүмкін остеохондроз болған шығар, немесе басқа да неврологиялық ауруы мүмкін. Бұл жердегі айтар кеңесім, міндетті түрде қан қысымын контрольде ұстау керек, және уақытылы қан қысымын түсіретін дәрілерді қолдану керек. Сіз бізді түсіндіңіз ғой, көрермен. Анаңыздың денсаулығы үшін мазалап өзін хабарласқан көрермен бар екен. Жақсы, анаңыз тез сауығып кетсін. Енді Рыскүл Жақсылық қызы, сіздің алдыңызда қызыл мата тұр. Бізге бір дүние көрсетем дедіңіз, иә? Шына әріптесім айтқандай, бұл жерде біз көрсетейік бәріміз, үшеуміз бірге. Мынау бұл біздің айтып жатқан қан тамырымыздағы қан тамырымыздың микроэлементтер, иә? Жаттап алатын болдық. Жараныстаңыз. Иә. Дәрігер болатын болдық. Иә. Біздің жаңағы әріптесім айтқандай, көп майлы тағамдар жеген кезде, түрлі стресстік әсерден жас өте біздің тамырларымыздың өзінің коллагені де нашарлай бастайды. Яғни мынаның серпімділігі, қосымша ағзадағы қанның ішіндегі артық қант деңгейі жоғарылаған кезде түрлі факторлардан мынау тамырдың эндотелий, яғни ішкі қабаты, қабырғасы зақымдалады да жаңағыдай майлар түзіле бастайды. Жиналады деңіз? Жинала бастайды осылай. Жаңағы менің тас сияқты ол жиналып қалады дегенім дұрыс екен ау? Майды біз майды белестетеміз ғой, осылай шылқылдап тұр. Жинала бастайды, жинала бастайды жолдарында кедергілер болып, бұлар келгесін басқа да майлар өзіне майды тартып бойына жабыстыра береді де, сонымен келіңдер, келіңдер деп дейді. Иә, сонымен бойында көбейіп, жалпы қан айналымына жүйесін тарылтып, қан тамырларды тарылтып, бөгеттейді. Немесе тарылтатын, мысалы жедел жағдайларда бұл жерде бәрі бірге жиналып тромб та пайда болуы мүмкін. Сондықтан да ең бастысы жаңа салауатты өмір салты, дұрыс тамақтану, егер де диспансерлік есепте тұратын болса, жаңа айтып жатқан көп адамдар артериалды гипертензия, жүректің ишемиялық аурулары, онда дәрігерлер, қант диабеті, дәрігерлер тағайындаған дәрілерді міндетті түрде қабылдау керек. Бұның да емі бар, бұндай майды кетіретін дәрілер бар,
оны дәрігердің өзі тағайындайды. Сондықтан да бақылауында ішіп отыру керек. Сіз енді мынау тонып тұрған холестериндер осы жерге келіп жиналады дедіңіз. Кестеңіз бойынша тағы да бір түсіндіріп кетсеңіз, Рысқұл Жақсылыққызы. Мынау енді алып тастайықшы, қанымыз бәрі, денеміз таза болсын. Холестериндердің көзін құртайық. Сіз тақтаңызға барсаңыз болады, иә? Бұл бізде бұл шкала еврошкала деп аталады. Иә. Еврошкала дегеніміз яғни жүрек қан тамыр жүйесінің бұл әсер ететін. Ең бірінші не бізде? Біз бұл жерде бұл шкала бойынша адамдар ең бірінші өзінің жасын көру керек. Жасы 40, 45, 55, 60, 65 жас аралығы. Және де екінші ол өзлерінің мысалға, мысалға дейік, 55 жаста дейік, артериалды қан қысымының деңгейін білу керек. Егер оның қан қысымы 160 болатын болса, мысалға ана ер адамдар. Және де бұл ер әйел адамдар деп екіге бөлеміз. Бұл жерде темекі тұтынбайтындар және темекі тұтынатындар, темекі шегетіндер, темекі шекпейтіндер болып екі қатарға бөлінеді. Қан қысымын деңгейін міндетті түрде білу керек. Екінші жаңағы жалпы қан анализінде бізде биохимиялық анализде липидограмма деген болады. Жалпы холестерин және холестериннің тығыздығы төмен, тығыздығы жоғары және триглицерид деген төрт негізгі параметрді біз тексеруге жіберіп жатамыз. Қайсы? Майымыз қатты дегеніңіз. Бұлар өте зиян болады, сондықтан да олардың деңгейін білген дұрысына. Бұл шкала бойынша біз жалпы холестеринмен өлшейміз. Егер де 55 жастағы ер адам мысалға темекі тартатын болса, оның холестерин деңгейі мысалға 7 дейін болсақ. Жоқ, давлениесі мысалға 160, холестерин деңгейі 5. Мынау түс, жасыл түстен қызыл түске дейін ол қауіпті белгі. Яғни бізде көрсеткіш 5 болып қызылда көрсетілген болса, ол жаңағы светофор сияқты өте қауіпті, ары қарай барудың қажеті жоқ. Міндетті түрде емді алған дұрыс. Рысқұл Жақсылыққызы, неге әйел адамдарда мына қызыл түс көп болып тұр мына жерде? Бұл жерде мына темекі тұтынбайтындар, темекі тұтынатындар ғой. Темекі тұтынушылар деген бұл жерде өте қауіпті, темекі тұтынбайтындарға. Темекі шегетіндер өте қауіпті. Үш графада қызылға толып тұр. Жақсы. Темекі бұл жерде екі деңгейге бөлеміз біз. Темекі шегетін және темекі шекпейтіндер. Темекі шегетіндерде қауіп қатер жоғарылай береді. Холестериннің деңгейі көтерілуіне байланысты және артериалды гипертензиясының көтерілуіне байланысты. Жақсы. Олжас Қалымжанұлы, енді холестеринді зиян деп жатырқ, енді біздің ағзамызға да бір кішкене болса да май керек шығар, пайдасы туралы бірдеңе айтасыз ба? Әрине, холестеринді бағанан бері жамандап жатырқ, енді жақсы тұстарына келдік болатын болсақ, ең біріншіден холестерин 80% жағдайда организм өзі оны қорытып шығарады, өндіріп шығарады, 20% жағдайда сырттан келеді. Ең негізгі функциясы холестерин. Бұл жерде еркекті еркек ететін холестерин. Себебі холестериннен гормондар түзіледі. Еркекке қажет гормон, және әйелді әйел ететін гормондардығы холестерин міндетті түрде қажет. Сол себепті жалпы липидограмма деп айтып кетті. Рысқұл ханым, сол себепті липидограммаға келетін болсақ, ол жерде жалпы холестерин деген көрсеткіш бар. ЛПНП дейді. Неге біреу жасыл, біреу қызыл? ЛПНП, ЛПВП деп аталады. Бұл жерде қызыл дегеніміз жаман холестерин, ЛПВП деген жақсы холестерин. Суретіне қарап біліп тұрмыз, иә? Түрі шайтан қосып тұр ғой бізде. Яғни бұл жерде тығыздығы төмен холестерин және тығыздығы жоғары холестерин. Егер де сізде қан биохимиялық анализі тапсыратын болсаңыз, жалпы холестерин жоғары болып тұратын болса, немесе тығыздығы жоғары холестерин жоғары болатын болып тұрса, сол сәйкесінше жалпы холестерин де жоғарылайды. Сіз бұл жерге маңызды мұқият болатын нәрсеңіз, бұл мына көрсеткіш. Себебі жаңағы атеросклероздық бляшқа алып келетін холестерин осы холестерин. Бұның нормасы сізде 3-тен асып кетпеу керек. Жүрекпен ауырмайтын адам кісілерде, ал егер жүрекпен ауыратын болса, бұл 2-5-тен төмен болу керек. Сол себепті сіздерде липидограмма тапсыратын болсаңыздар, міндетті түрде тығыздығы төмен липопротеидтерге көңіл бөлу керек. Бұл қарапайым қан сараптамасынан білу болады ма? Иә, биохимиялық. Жақсы. Сізге сауал жолдаймын деген тағы бір көрермен хабарласқан екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба?
Саламатсыздар ма? Мен Қызылорда қаласынан хабарласып тұрмын. Аты-жөнім Сара Елмұратова. Мен екі жылдан бері дәрігерлік есепте тұрамын. Диагнозым блокада левой ножки гипса. Фракция 45% четвертый риск деген. Мен осы дәрігер берген дәрігердің дәрігерінен жазылам ба сол науқастан жоқ, осылай кете ма? Жазылмайды ма? Байланыста болыңыздар апа. Апа, сұрағыңызға рахмет. Сұрағыңыз түсінікті, диагнозыңыз да түсінікті. Блокада левой ножки пучка гипса, фракция выброса 45 дейді. Бұл көбінесе миокард инфарктісінің асқынуы. Апам миокард инфарктісімен ауырған болар. Бұл кезде оптимальды медикаментозды терапия, яғни керек дәрілер тағайындалады және ол 6 айға беріледі. Сол 6 айдан кейін міндетті түрде кардиолог қарау керек ол кісіні. Қайтып тексеру керек. Жаңағы фракция выброса деген көрсеткішті қарау керек. Егер ол өсетін болса, яғни терапия дұрыс дегенсіз. Ал егер оған көнбей 40-тан төмен болатын болса, міндетті түрде операциялық емге жүгінеміз. Бұл жерде CRTD деген аппарат қолданылады. Өзінің көрсеткіштері бар. Сарапа, сізге түсінікті болды ма? Дәрілеріңізді уақытылы ішіп жүрсіз ғой. Жақсы, рахмет. 6 айдан кейін міндетті түрде дәрігерге қаралыңыз. Ал енді миокард инфарктісі жүрек етінің жыртылып кетуін соқтыруы мүмкін деп жаңа да дәрігерлер айтты. Сондықтан инфаркт алған адам өзін-өзі міндетті түрде жақсылап күту керек. Біріншіден арнайы тәртіпті қатаң сақтау керек. Денеге ауыртпалық түсіруден абай болу керек. Сол сияқты жүйке жүйесінде бір қалыпты сақтауға тырысу керек. Жарнамадан соң біздің теледәрігерлер жүректі сақтау, күту жолдарымен бөлісетін болады. Теледәрігерді алыстамаңыздар дейміз. Қазір бізде жарнама, ұлттық арна қосулы болсын дейміз. Тікелей эфирде біз жұмысымызды жалғастырамыз. Бұл теледәрігер, біз жүрекке қатысты инфаркт, инсультқа қатысты әңгімелер айтып жатырмыз. Қазір бізге бейне сауал жолдаған көрермен бар екен, қарайық. Сәлеметсіздер ме? Мен Көкшетау қаласынан хабарласып тұрмын. Атым Есқақ Қызырышжан, 71 жастамын. Өткен 19 жылы маусым айында асқазаныма ота жасалған. Содан кішкене тәуір болып жүредім. Одан ақпан айында инсульт алып қалдым. Енді қазір жүрегім әсер етіп, жүрегім ауырып жүр. Жүрегім ауырғанда осы айдың басында бір рет ауырдым. Қатты қысылып, жүрегім қағып, аузымнан шыққандай болып, одан қара терге түсіп, шүмектеп терледім. Содан ақырын-ақырын басылды. Сол 10 күннен кейін дәл сондай қайтадан басталды. Енді сол туралы сіздерден білгім келіп еді. Әлде қазір де жүрегім әлсін-әлсін қағып ауыра береді. Олжас Қалымжанұлы, апамызға қандай кеңес бересіз? Сұрақ түсінікті. Кеңес міндетті түрде осы шағымдар пайда болған кезде ЭКГ деген анықта диагностикалық әдіс бар, ЭКГ деген электрокардиограмма. Соны түсіріп, міндетті түрде және жалпы қан анализі, биохимиялық қан анализін тапсырып, кемінде 10 күннен асып кетпеу керек, және дәрігерге бару керек. Егер приступ кезінде, яғни осы шағым мазалаған кезде түсіріп үлгермесеңіз, міндетті түрде 24 сағатқа ілінетін ЭКГ аппараттар болады. Оны Holter risk monitoring ЭКГ деп аталады. Соны киіп, 24 сутки бойы тасып жүрсеңіз бірге, ол сізбен бірге ұйықтайсыз, ол сол аппаратпен бірге жүресіз, сол кезде жүректің ритмін анықтайды. Және жүректе нагрузка берген кезде жаңағы ишемиялық белгілер бар ма, жоқ па, соны анықтайды. Рышан апамыз түсінді деп ойлаймын. Қазір енді бізге тағы бір көрермен хабарласқан екен. Байланысқа қосайық. Амансыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Иә. Мен жетісайдан хабарласып тұрмын. Есімім Жасарова Несібеді, 37 жастамын. Қазіргі соңғы кезде... Айта беріңіз, Несібелі. Соңғы кезде қазір жүрек сығылып, жаңағы әлсіздік пайда болып, бір негізі баста кардиолог неге түскенде, ол жеге түскенде бір клапан кеңейіп кеткен деген еді. Қазір кардиомагнит ішіп жатырмын. Бұрын көмектесетін, қазір шілек қатты анау айтқанда көмектескен нәтижесін шілек қатты көріп тұрған жоқпын. Қазір де толқу сияқты болып, қорқыныш сияқты болып, жүрегім әлсізденіп, кейде иногда бір сығылып қалады, ол ауа жетпегендей болып сол тұстар.
Негізі адам өзі жүрегі ауырған кезде одан сайын қорқамыз ғой. Қорқыныш үрей еселене түседі, иә? Жүрегіміз кішкене сыздаса, жүрегіміз қақса, одан сайын қорқамыз, иә. Жағдайды ұшықтырып жібереді одан бетер. Аяғыңыз іспей ма? Ентігіңіз? Жоқ, аяқтарым қақсайды, аяқтарым қақсайды, көп жүргенді көтере алмаймын. Аха. Тыныштық жағдайында ентігу жоқ па? О, ентігу бар. Салмағы қанша екен сұрасыз? Тыныштық жағдайында. Тыныштық жағдайда бар ондай. Аха. Салмағыңыз? Салмағым 88 кило болды. Жасыңыз? 37-де. 37-де. Бұл кезде клапанның кеңеюі мүмкін, бұл ревматический болезнь сердца дейді. Содан болуы мүмкін, бірақ толық емес бұл. Иә, тексеру керек, иә. Информация өте аз, өзі анализ ЭКГ-ні көрген жоқпыз. Иә, бағанағы мен сұраған симптомдар жоқ. Бұның өзі жақсы. Яғни бұл жерде оң жақ клапан сау деген сөз бұл жерде. Бұл жерде сол жақ клапан, иә, митральный клапанмен проблема болуы мүмкін. Ентігу сомен болуы мүмкін. Немесе өкпе жағында бір тексеру керек, өйткені ентігу өкпемен де байланысты болуы мүмкін, және жүрекпен де байланысты болуы мүмкін. Сол себепті міндетті түрде пульмонолог және кардиологқа көріну керек болады. Несібелі, сіз түсіндіңіз ғой. Міндетті түрде дәрігерге барып қаралыңыз. Тез сауығып кетуіңізді тілейміз. Дәрігердің толықтай кеңесі, нұсқаулығы керек секілді. Енді осы жүрек ауруына шалдыққан адамдарға қандай күтім керек? Қалай емделу керек? Сіз кестемен көрсетем деп едіңіз. Иә. Енді алғашқы көмегіміз қандай болу керек? Біз енді абдырап қаламыз ғой, біреудің жүрегі ауырып тұр десе, салқын су береміз, тыныштандыратын не дәрі таппай қаламыз. Инфаркт миокардпен ауыратын болса, жүрекпен ауыратын болса, бірінші көмек ол міндетті түрде қысып тұрған киімдерді босатып, таза ауадың келуіне жағдай жасау. Және егер қолдарыңызда аптечка дейді ғой, болмаса сонда жерде нитроглицерин деген дәрі болатын болса, егер сіз жүрегіңіз ауыратын сондай бір сенімді болатын болсаңыз, міндетті түрде нитроглицерин таблеткасын тілдің астына қойсаңыз болады, немесе изакет спрей деген болады. Тілдің астына бір рет сепсеңіз, ол егер осы дәріге әсер ететін болса, яғни жеңілдейтін болса, бұл жүректің ауруы. Ал егер бұған білмеуіміз екі талай, сондықтан дәрігерлердің келіп қараған дұрыс қой. Міндетті түрде жедел жәрдем шақыру керек. Енді біз ішеріміз ауырмаса, дәрігерге барудан өзі айдаладан қашамыз ғой, аурухананың сыртынан көрсек, емхананың сыртынан көрсек, хабарласып жатса да уақытым жоқ, жұмыстамыз деп. Жүрегімізді жылына, айына, болмаса аптасына неше рет тексертуіміз керек? Қалыпты жағдайда егер сіз жүрек ауруымен ауырмайтын болсаңыз, ер кісілерде 40 жастан бастап міндетті түрде кардиологқа бір рет көріну керек болады. Немесе дәрігер терапевтке. Егер өзгерістер болатын болса, міндетті түрде кардиологқа жолдама береді. Ал әйел кісілер 50-ден асқан болса, міндетті түрде дәрігерге жүрек жағынан тексеріліп, егер өзгерістер бар болатын болса, міндетті түрде кардиологқа жолдама беріледі. Жақсы. Иә, жаңағыдай кестеңізді көрсетсеңіз болады. Ауырып жол іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Иә, дұрыс айтасыз. Ауырмайтын жол іздеуіміз керек. Егер сіз жүрек ауруымен ауырмасаңыз, және сонымен ауырмайын десеңіз, сіздің қолыңыздан не келе алады? Иә. Негізі бәрі өз қолымызда, иә? Кез келген ауруды болдыртпау. Кез келген аурудың алдын алуға болады. Біздің қолымызда не бар екен? Сіздің қолынан өзгерте алатын нәрсе? Өзгертетін дүниелер. Иә. Моласыз. Яғни біріншіден бұл физикалық жүктеме, физический нагрузка. Спортпен шұғылдану. Спортпен шұғылдану, немесе күніне 10 мың қадам жасау керек, иә? 10 мың қадам жасау керек, және аптасына бір рет интенсивті спортпен айналысу керек. Ол жүгіру болуы мүмкін, ол жүзу болуы мүмкін, ол немесе әртүрлі ойындар болуы мүмкін. Сосын мен бір дәрігер келгенде эндокринолог моншаға түсу керек деді міндетті түрде. Аптасына бір рет монша пайдалы. Екіншіден темекі. Темекіні міндетті түрде алып тастау. Себебі жаңағы атеросклероздық бляшканың
пайда болуына, яғни жағдай жасайтын бұл темекінің құрамындағы заттар. Никотиндер, иә? Иә. Қан тамырдың қабырғасы жаңағыдай борпылдақ болады. Mm-hmm. Сол кезде жаңағы холестериндер оңай ғана тамырдың астына кіріп кетеді. Mm-hmm. Сол себепті темекі және электронды сигареттер олар одан да зиян темекіден. Үшіншіден алкоголь. Mm-hmm. Алкоголь енді түсінікті жағдай. Түсінікті жағдай, бұл жүректен емес, кез келген ауруға. Масайып қалсаңыз, бұлайша да о дүниеге келіп қалуыңыз мүмкін. Және артериалық қан қысым. Артериалық қан қысым төмен ұстау керек, яғни егер қан қысымымен ауыратын болсаңыз, міндетті түрде давление контрольде ұстау керек қан қысымды. Себебі бақылай аламыз. Себебі міндетті түрде азанда кешке өлшеу керек болады. Және егер мазалайтын болса, міндетті түрде бас ауыратын болса, міндетті түрде қан қысымын өлшеу керек. Себебі Құдай сақтасын, қатты бас ауыратын кезде әйел адамдар орамал тағып алып, басым сақинасы бар деп жүре береді. Бұл да қате. Міндетті түрде қан қысымын өлшеу керек. Құдай сақтасын, қатты резкі скачок болатын болса, 180-ге баратын болса, инсульт немесе инфаркт алу қаупі өте жоғары. Енді бұл жағы бітті ме? Тағы бар. Және сахарный диабет болатын болса, қант диабеті. Иә, екінші тип. Бұл жерде қанның құрамындағы қанттың деңгейін нормада ұстап отыру. Жақсы. Ал енді сіздің қолыңыздан келмейтін нәрсе? Өзгерте алмайсыз. Ой, ә деп жаза салыңызшы, иә, өзгерте алмайтын. Алмайсыз. Бұл жерде сіздің жасыңыз. Ой, жасты айтса бәрі жылағысы келеді ғой енді. Жасты өзгерту қой, ешкімнің қолынан келмейді, иә. Және еркек немесе әйел болу жынысы. Жынысы. Және тұқым қолайтын ауруларыңыз. Одан құтыла алмаймыз. Одан енді іш жағдан құтыла алмайсыз. Енді жынысы дедіңіз, осы жүрек ауруларды кімдерде жиі кездеседі? Ер адамдарда ма, әйел адамдарда ма? Ер адамдарда жиі кездеседі. Және жасы да әйел адамдарға салыстырғанда ерте ауырады. Себебі бұл жерде қайта біз уайымшылмыз, біз күйгелекпіз, солаймыз, иә, Рыскүл? Жылаймыз дегендей ерлерге қарағанда. Біз жылап шығарып аламыз ғой эмоциямызды. Еркектер олай да шығара алмайды. Және бұл жердегі қан құрамына гормондарға байланысты. Әйелдерде осы процестің алдын алатын гормондар өте көп, ер кісілерде өте аз. Біздің жолымыз болған екен, иә, Рыскүл ханым? Ендеше бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Алло, саламатсыз ба? Иә, тыңдап отырмыз. Мен Ақтөбе облысы Шалқар ауданынан хабарласып тұрмын, аудан орталығынан. 2018 жылы осы мына жүрегіммен мен операция жасадым Ақтөбе қаласынан. Мына жүрегім тамырларым жалғады аяғымнан алып, үш тамыры секіндеп. Мен одан бері жүріп тұр, күніге жақсы едім, бірақ соңғы кезде осына сол иығым, сол аяғым ұйу пайда болып жүр. Осыған қандай емдер болады? Біраз жерде дәрігерлер сұрақтарыңыз болса қойсаңыз болады ақтөбелік көрерменімізге. Тек қана ұйыды ма аяқ қолдарыңыз? Иә, аяқ ма, сол жақ иығым, сосын аяққа қарай шамалы ұйу пайда болады да. Шаршаған кезде ұйықтап тұрып демалғаннан кейін, бірақ ол келесі күні былай келіп тұрады, жұмыстан кешке қарай шаршаған кезде сонша болады. Бұл жерде жүрек жағынан операция, үлкен операция жасалынған. Яғни, күрделі, иә? Күрделі аорта коронарное шунтирование дейді. Бұл жерде бұл операциядан кейін көбінесе бір 15-20 жылға дейін жүрек мазаламау керек негізі. 80% жағдайда бұл жерде мазаламайды. Бұл айтып жатқан шағымдар неврологиялық аурумен байланысты болуы мүмкін. Міндетті түрде неврологқа көріну керек. Және жалпы қан анализін тапсырып, оның ішінде тромбоциттерге мән беру керек болады. Сонымен невропатологқа көрінсеңіз дұрысырақ. Себебі жүрек жағынан сізде, Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Иә, мына салқында кейде көбісе салқында мына аяғыма салқын келген кезде тез сондай ауру пайда болады. Және қан тамырлар хирургына көріну керек болады. Мүмкін ол жүректе ғана жаңағыдай процесс болуы мүмкін, және басқа да тамырларда да болуы мүмкін ол жаңағыдай тарылу, бітелу. Сол себепті міндетті түрде сосудистый хирург дейді, қан тамырлар хирургына көріну керек болады. Сізге түсінікті болды ғой? Рахмет. Жақсы, сау болып тұрыңыз.
Рыскүл жақсылық қызы, біз енді барлығы өз қолымызда деп күн сайын айтып жатырмыз, иә? Денсаулығымыздың жақсаруы да, керісінше денсаулыққа ақау келтіру де. Сіз бұл жерге қорапшалар дайындап қойдыңыз. Енді кері әсер беретін факторлар туралы айтам дедіңіз, иә? Жүрек ауруларына қатысты. Мен мына дүниелерді жинай тұрайын, иә? Жақсы. Қайсысынан бастап ашамыз? Олжас Қалымжанұлы, сізде біздің жанымызға келсеңіз болады, иә? Бұл бізде қауіпті қораптар десек болады. Иә, өйткені сыртына да қойыпсыз қауіпті. Сіз ашықшы, қайсысын ашқыңыз келеді? Иә, мен бай енді адамның көзі тоймайды ғой, кез келген нәрсенің үлкен болғанын қалаймыз. Сондықтан да мен мына үлкен қорапшаны ашқым келіп тұр. Рұқсат па? Ашыңыз. Ал, бісміллә деп ішінде не бар екен көрейік. Қарыңыз. Сыйлық па бұл не? Жастық шықты. Бұл не жастық? Бұл жастық. Кез келген адам жастықты көрсе, былайша айтқанда демалғысы келеді. Мен де қазір айтамын. Иә, ұйықтағым келеді. Бірақ бұл жастықпен әрине ұйықтаған дұрыс. Уақытында біз бағдарлама барысында айтып жаттық, 11-ден ұйықтау керек, балалар 10-нан бастап ұйықтау керек, және де 6-7-8 сағатты қамту керек деп. Ал егер одан көп артық ұйықтайтын болсақ, бізде не жиналады? Бізде артық салмақ жиналады. Кеше біздің барысында бағдарламамыз айтқан болатынбыз, артық салмақты, яғни индекс масса телада, біз қалай есептейміз. Дене салмағын, бойды екіге бір-біріне көбейтеміз, мысалға 1:65 болса, 1.65, көбейту 1.65, оны бөлеміз дене салмағымызға. Сонда біздің индекс массамыз шығады. Яғни ол 18:5-ке дейін болса, ол қалыпты. 25-ке дейін ол бізде дене салмағы 18-ден төмен болса дене салмағының аздығы, жетіспеушілігі, 25-ге дейінгі ол қалыпты, 25-ден артық ол бізде артық салмақ, және де 30-дан 40-қа дейін 1-2 дәрежелі семіздік, 40-дан жоғары ол 3-ші дәрежелі семіздік болып саналады. Кеше менің салмағым индекс, яғни 20 шығып, мен мәз болып қалдым. Сізде ондай қауіп белгісі жоқ. Сондықтан да жастықты әрине жақсы көру керек, бірақ өз қалпымен, өз уақытымен. Олжас Қалымжанұлы, сіз аштыңыз енді келесі қорапты. Біз азынан бастайық. Сіз кішкентайын таңдадыңыз, иә? Мына мына жағын ашыңыз. Бағанадан бері айтып жатқан. Керек дүниені тауып қой. Өзіңіз темекі шегесіз ба дәрігер ретінде? Шыныңызды айтыңызшы. Шынымды айтамын. Эфирде тұрып өтірік айтып тұрған жоқсыз ба? Құдай берсін. Жақсы, тамаша. Бұның ішінде бізде хат бар. Бұл не хат? Кімнен келген хат? Бұл біздің дәрігерлерден келген хат. Бүкіл көрермендерге арналады, иә? Иә, бүкіл көрермендерге арналады. Бұл хаттың ішінде жалпы шылым шегу индексін анықтау. Бұл біз жалпы шылым шегетін адамның өкпесінде, әсіресе қан тамыр жүйелерінде үлкен патологиялық ауру пайда болады. Бұл ауру жаймен және кеш сатыларында анықталады. Кейбір адамдар оны сезбей жүруі мүмкін. Темекінің үш негізгі зияны. Ол ұзақ жылдар бойы шылым шегу өкпе мен жүректің созылмалы ауруларына, нерв жүйесі мен тіпті жыныс ағзаларына да зиян болуы мүмкін. Әлем бойынша темекінің зиянынан 3 миллиондай адам қайтыс болады екен. Ойбай, масқара, иә. Ең қауіптісі сонда, бұларды қатерлі ауруға шалдығуы мүмкін, яғни ісік ауруларына да алып келуі мүмкін. Сондықтан да темекінің зияны өте көп, яғни шылым шегу индексін біз қалай анықтаймыз. Оны біз бірінші бір күнде шылым шеккен санын, яғни бір күнде бір 5-6 темекі шегетін болса, оны көбейтеміз шылым шегу стажына. Жылына, иә? Жылына, неше жыл шегеді. Және оны біз бөлеміз 20-ға. Сол сан шыққан 10-нан жоғары болса, ол өте қауіпті. 10-20-30 негізгі. Яғни өкпемен жүрек ауруларының қатерлі түріне ауысады. Демек, темекі шегетін адам жүрек ауруына, кез келген ауруға шалдығы мүмкін, иә? Иә, әсіресе өкпе жүйесі, жүрек қан тамыр жүйесі ауруларында өте зиян. Бұл индексті өздеріңіз есептеп, өз денсаулықтарыңыз анықтауларыңызға болады. Теледәрігердің парақшаларына жүктейтін боламыз. Жақсы, келесі қорапша. Ашайық. Өзіңіз ашыңыз енді оны. Бізде қорқытып қойдыңыз, иә. Бұл жерде бізде не бар екен? Фастфуд. Жедел тамақ, жедел ауру тудырады, иә, бізде кешегі айтып жатқан инсульт ауруы, инфаркт ауруы.
Бұл да жүрек ауруына әсер етеді. Ішінде хат бар екен. Бұны да бізге дәрігерлеріміз беріп жіберді. Өзіміздің әріптестеріміз бұл жерде хатта, яғни тамақтану реттілігі. Жалпы дұрыс тамақтану дегеніміз, біз алдыңғы эфирде де айтқан болатынбыз, жалпы диетология саласында, мен өзім мысалы диетолог болдым қазір осы эфирдің арқасында, тамақтану реттілігі жалпы 3 реттік, 4 реттік және 5 реттік болып бөлінеді. Біздің, яғни көп адамдарға 5 реттік тамақ ыңғайлы. Себебі тез ашық қалмау үшін, артық салмақ жинамау үшін. Бірақ күнделікті өмірде бізде қарасаңыз, әр кімнің жұмысы әр түрлі. Біреу кешке дейін жұмыс істейді, біреу түнгісімен де істейді. Өтінемсізден енді уақыт шектеулі, бұл жерде бізде калориялық индексті дұрыс есептей білген дұрыс, ең бастысы. Жақсы, жақсы. Біз тамаққа тәуелді емес, дұрыс тамақтану біздің ағзамыздың дұрыс жұмыс жасауына әсер етеді. Енді қымбатты көрермендер, теледәрігерлер, сіздерге көрермен атынан үлкен алғыс айтамыз. Теледәрігерлерден жүрегімізге қатысты біраз ақпаратты алдық деп ойлаймыз. Жүрек мықты болу үшін бізге тағам мәзіріне калий, магний, кальций секілді таза минералдарды қосу керек. Кептірілген жеміс, құрма, қайнаған картоп сияқты пайдалы тағам жеп тұрыңыз. Жүгіру, секіру, спорт бізге пайдалы, сондықтан ұзақ өмір сүрейік, аман болайық, келесі кездескенше сау болыңыздар.